астана уақытымен 17:12. Мына жерге қояйық жигулидің қасына. Мына жердің полицейский учаскелік полицейлері бетпердесіз жүреді деген біздің көрермендерімізден өтініштер келіп түсіп жатыр. Парша ап 1А. Маскамен жүр майор мырза. Аварийный жандар. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Келіңіз. Инспектор, қалайсыз? Жақсы, қалайсыз. Амансыздар ма, майор мырза? Мұрын жауап алыңыз. Самыраштың қаулысына сәйкес. Қауіпсіздік белдік тағасыз ба? Тағам. Тақсаңызшы енді. Қызметтік куәлігіңіз көрейік. Қазір арқа қойып жүріңізші. Арқа айдағанда аварийкі жағу керек міндетті түрде. Аварийкі жақпады. Артқа жүргенде білесіз қой, аварийкі қосу керек міндетті жол қозғалыс ережесі бойынша. Кейіннен қостыңыз ба? Тоқтаған кезде. Султанкулов Ильхамжан Нематуллаевич старший инспектор. 23, жүзіңіз келіп тұр. Негізі праваңыз бар ма? ПДД оқығансыз ба? Жүргізуші куәлік бар ма сізде? Бар. Қазір алып жүрсіздер, иә? Алып жүрміз. А бірақ заң тоқтатты, алып жүруге болады деп. Жеке куәлік те бар, жүргізу куәлік те бар. Жүргізуші куәлігіңіз бір көрсек бола ма? Қай категориялар басқарасыз? Неше жыл болғанын, например, басқарып жүргеніңізге да? Мен күмәнім бар сіздің жол қозғалыс ережесін білетініңізге. Білесіз ба? Неге куәлігіңіз? А? Неге куәлігіңіз бар? Себебі қауіпсіздік белдігін тақпағансыз, артқа жүріс кезінде аварийкі жақпағансыз. Задний ход жанып тұр ғой. А, жанды ма? Жанып тұр. Жоқ, задний ходты айтамын, айтып отырған жоқпын, аварийкіні айтып жатырмын. Ильхамжан. Сіз атыңыз кім болады? Менің есімім Асхат болады. Асхат? Аско, Аско деп таниды. Аско деп. Иә. Что-то қолдарыңызда андай тресинг етіп отырды, шаршап ауырып тұрған жоқсыз ба? Жеке куәлігім. Иә, жеке куәлігіңіз қажет жоқ бізге. Иммигрант емеспіз. Тек қана жүргізуші куәлігіңіз ақиқатында бар ма, жоқ па? Сол санаттағы көлік құралын басқара аласыз ба, басқара алмайсыз ба? Бұл категория Б категориясы бар екен. 22-ші жылға дейін болды. Хамжан аке, қараңыз. Сіздің бастығыңыз қандай кісі? Робот ма? Зиятай мырза. Кім? Полковник Зиятай. Сіз неге қолыңыз не қылып отырып мынандай? Шаршап ауырып тұрған жоқсыз ба? А? Бір медицина керек емес па случай? Жоқ. Бәрі нормальный ма? А. Білесіз ғой, жол қозғалыс ережесімен қалай жүру керек екенін. Біз қазір мына жерге, а? Басқа? Жоқ, басқа қызмет бар. Біз просто хаттама толтырсақ болды сізге. Полиция шақырып бере аласыз ба? Енді өзіңіз толтыра алмайтын шығарсыз. Қаяда? Осы жерге. Мен осы жердің адресін білмеймін мен. Мен Шымкент қаласының тұрғынымын. Енді қазір сізде административный правонарушение бар дейсіз ба? Спасибо. Қауіпсіздік белдігін тақпағаныңыз үшін. Тақпағаным? Жоқ, тағам деген ол басқа мәселе. Тақпағаныңыз үшін бізде видеокамера бар. Хаттама толтырамыз ба? Ильхамжан, неге хаттамадан қорқасыз, қашасыздар? Вы как сотрудник полиции? Иә, қашпасаңыз шақыр. Бұл шақыр тұр. Вы как сотрудник полиции? Арике? Сотрудник полиции должны быть честными, правильно? И не нарушать законы. А вы сейчас допустили административное правонарушение. Шақырып жіберсеңізші бір полиция. Менде телефон да жоқ. Каскелі. 102-ге. А, олар жол патрульдіктер ғой, иә? Иә, каскелі. Келсінші өтініш. Біз просто жай ғана хаттамасын толтыртамыз. Хорошо. Екі нарушениеге. Сіз кетіп қалмайсыз ғой, Ильхамжан? Қайда кетеді? Кететін болса. Еще хуже болайын деп тұр ғой. Кететін болса. Әреке, мен үстіме киіп алайыншы. Сотрудник полиции вызывает другой наряд полиции, чтобы составить административный протокол. Бұрын сізге қимылдау. Сізге әкімшілік хаттама толтырмайынша сізге қимылдау болмайды ғой. Сіз қазір бағынбаушылық сознавательный факт білесіз ба? Хаттамаңыз толтырыңыз, кете бересіз, болды. Екі хаттаманы ілік, штрафын төлейсіз ба, төлемейсіз ба, это ваша проблема.
Илхамжан аке, сіздің көп уақытыңызды амау үшін тезірек шақырсаңыз өзіңізге жақсы. Керек. Неше минут дейді? Бұл Ақсу кент па, Ман кент па, үлкен емес қой. Үлкен емес шілі, е? Просто сіз өз-өзіңіздің уақытыңызды амаңыз деп отырмын да. Аға, тыңдап тұрмын. Мен Асхатпын. Асқа, Асқа. Ютубта көреді көпші. Таныдым. Тиісті хаттамасын толтырлап кетеді. Өзің жұмысын атқара берсін. Қазір бұл кісіге бір сұрақ қояйын тағы. IDZ 13-ші регион. Илхам, майор мырза, сізге кішкене сұрағым бар тағы. Газ, газ, ағасын. Сұрақ туындап жатыр, да? На, өзіңіздің басқаруыңыздағы көлік құралы ғой, Илхамжан, звандап айтып отырғаныңыз, шақырсаңызшы, Аско-Аско келіпті да деп айтып отырсыз ғой енді. Шақырыңыз бері қарай, келсін ол кісіні де танысайық. Құрама басшыларыңыз ба? Бір бәле қылып қашып кетсінші деп кешегілерде деп айтпадым екен. Қайда ремен тағып отыр. Алпысов Арман Ермұханов. Қас бірмейді. Сыра жүреш. Мына көлік құралын осы Манкент, Ақсу кенттердің тұрғындары көрсеңіздер, бізге видео фиксация жіберсеңіз болады. Келесі сапар қауіпсіздік белдігін тағып жүретін шығарсыз? Тағып жүреміз ғой біз. Күнделікті ма? Бүгін байқамай қалдыңыздар, е? Келесі сапар видео тақпайтын болсаңыз, менің көрермендерім видео фиксация жіберетін болады, фото видео фиксация. Бізге жіберілген полиция осы ма? Ассалам алейкум, майор мырза. Ассалам алейкум. Можно к вам обратиться? Майор, вы хорошо, так, давайте. Коронавирус, да. А где ваша медицинская маска? Машина сейчас не послышу. Сейчас пойдем. Сіз қызмет барысында сіз ба? Маска. Негізі, қызмет барысында, қызмет атқару барысында маска тағып жүрген міндетсіз. Тура көк және қызыл маяк сияқты ше? Мәшинеде мен бір өзім отсам тақпауға болады. Да, сол жерде. Мен мәшинені просто қатып түстім. Кім айттын? Кім айттым? Қай санвыраштың қаулысында солай жазылған? Мәшинеде бір өзің отсаң тақпауға болады. Қай санвыраштың қаулысында солай жазылған? Сіз бар ғой, өзіңіздің үйіңізде, жеке өзіңіздің машинаның ішінде, жеке қызметтен тысқары уақытта. Сіз қазір қызмет атқарып отырсыз, дұрыс па? Бұл қызметтік машина. Сізден бөлек еще басқа жігіт отырады. Задержанный отряд. Йо, кажется, йо, поиск. Что, вообще, Дим, ну, какая разница? Йо, блин, блин. Он дай его заказать, дезинфекция, джаса санш, машина на шин. Да, хорошо. Барма? Бар. Дезинфекция, джаса ламба? Хунига джаса санш. Курсит, джаса. Опорн пункта нет. Курсит, джаса. Антисептик барма, машина на шин. Опорн, да. Че, машина на шин, джаса ламба? Машина на шин, джаса ламба. Дезинфекция, джаса ламба. Калай, анах тайс, калай, блес. Мүмкін сіз перчатка кигеніңіз керек. Мүмкін сіз коронавирус таратып жүрген азамат шығарсыз. Азанда ғана жазылды. Сіз не сұрақпен келіп тұрсыз бізге қазір? Біз ба? Не сұрақ? Мына кісінің заңсыз көлік құралын басқарғанын байқап қалдық та, хаттама толтыру керек. Яғни жаңа әкімшілік бұзушылық талаптарын орындамайды. Не сұрасаңызшы, заңсыз деген қазақшада сондай болып жазылады да, оған ремен тақпадыңыз дейді.
Так вот там, ну. А, фиксация вам? Фиксация вам, все, курс. Имеется. А вы не согласны, да? Согласны. С нарушением. А? Yeah. Вы не согласны? Видео фиксация с болат. Действительно так на утро. Нет, нет, вы как сотрудник, вы должны же правду говорить. Вот, смотри, Сёрш, вот вы как сотрудник, вы скажите, скажите, вы с ремнем были, да? Мен сіздерді алдыма кеваттан екен, мен баговоде көріп, сізді кеваттан екен. Мен тоқтан машинаны түсендемес, сіз сатурын ремень тақпадыңыз ба деп құрсыз бар. А вы когда должны ремень одевать, знаете, ПДД? Мен мана жерді тақтым да, сіз бюджеті бейді кеп түсірдіңіз ба? Мен тақтым да, сіз кеватсыз бейді. Жүрген кез ба? Вы получается... Мен осы жерге обращение қылдыңыз. Илхамжан аға, алдаватсыз ғой? Алдаватсыз ғой? Таз алдаватсыз ғой? Аварингінде жақтым дейсіз. Вот так наши сотрудники... Міне біздің полициялар, Ерлан Тұрғынбаев мырза, өз қарамаңызға алуымыз сұраймыз. YouTube желісіне саламыз, бұлардың алдап тұрғандарын. Таза алдап тұр, білмейміз. Басқа азаматтармен қалай жұмыс істесетін білмейміз. Активист пен юристер алдына келген кезде жақындатпай жатыр ғой алдап. Мүмкін бұлар басқа халықты пысқырмас, әреке. Сіз айттыңыз ба, хаттама толтыратын не полномочиясы барлар керек керек деп? Иә, дорожный полиция. Мына қазір келет, қазір келет деп мынаны күтіп тұрған екен ғой. Жоқ. Айтты осы деді. Сіздің қазір келет дегеніңіз осы кісі ме, Илхамжан? А? Осы кісі ғой, а? Мен басқа, мен қазір дорожный. Жоқ, бағана қазір келет, қазір келет дегеніңізге енді бір жиналыс болатын ғой, жиналыс. 10 минут, 15 минут өтті ғой. Пожалуйста, роуды бар, роудыға обращайтесь, там это у нас руководство есть. Получается, хаттама 803 бапқа сәйкес болған жайырде, болған жайтта толтырылады, білесіз ғой, а? Хаттама толтырғанда видеофиксация таныстырсаңыз, көрсетсеңіз шыны. Біз келісім да, мен бұған көрсетсеңіз. Если вы будете составлять один протокол, мы вам видео покажем. Сізге көрсетеміз. Покажите давай, ладно. Нет, давай. Вы будете составлять протокол? Келісесіз ба, келісіміз бе? Келіспейді, сіз сонда алдап тұрсыз ғой, Илхам мырза? Алдап тұрған жоқ, мен маған обращение айтып отырмын, мен тоқтап ремень шешіп түсейін деп сені алып тақпадым деп. Айдай, толдады. Здравствуйте, моя фамилия Алпысов Арман, я общественник и юрист. Вызывал вас по следующему поводу. Я сейчас переговорю. Старший экипаж вы будете, да? А? Старший экипажа вы, да? А тебе нужно взять? Вармис беру инспектором звук? В общем-то, сотрудник полиции в звании майор вышел с опорного пункта, yeah. Сел вот в этот транспорт, личный транспорт его шли. Я так думаю. Теперь машина припаркована была здесь. Он задним ходом отъехал с места, сделал разворот. Аварийную сигнализацию не включил задним ходом. Ремень безопасности не пристегнул. Начал выезжать вот здесь, мы его там попросили остановиться. По этому поводу мы вызвали вас, что вы составили административный протокол. Видео фиксация есть? Да, есть. Аварийный жандар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Келіңіз. Инспектор. Қалайсыз? Жақсы, қалайсыз. Жаңасыздар ма, майор мырза? Мұрын жауап алыңыз. Самыраштың қаулысына сәйкес. Қауіпсіздік белдік тағасыз ба? Тағам, тағам. Тақсаңызшы енді. Тағам. Қызметтік куәлігіңіз көрейік. Қаз, арқа қой жүріңіз. Артқа айдағанда аварийнікі жағу керек, міндетті түрде. Аварийнікі жақпады. Артқа жүргенде білесіз қой, аварийіне қосу керек міндетті, жол қозғалыс ережесі бойынша. Кейіннен қостыңыз ғой, тоқтаған кезде. Султанкулов Илхамжан Нематуллаевич, старший инспектор. Сейчас мой напарник подойдет, он вам покажет. А в данный момент, со слов этого майора, они поехали в РОВД. То есть, ну не знаю, там у них там собрание какое-то важное. В общем-то, мы хотим, чтобы вы приняли меры.
вот этого сотрудника нашли. Да. Если видео в секте есть, мы, конечно, есть, да. Сейчас ему подъедем. Напарник сейчас подойдет, он все покажет. Что-то долго вас ждали. Вы откуда приехали? Дежурку звонили через сколько минут назад. Угу. Ваш номер сделал? 17:32? Вот. Угу. 7 минут не прошло. А, вам только сейчас позвонили, что ли? Только что передали, нам говорили. У нас мы должны через 7 минут подъехать, но мы подъехали. Получается, это дежурка тянет резину, да? Не знаю, кто тянет, но нам как вы сдали, мы так приехали. Мы, по-моему, у вас уже снимали, да? У вас ручка была сломана на водительском, да? Ну. Что-то до конца не доделали, да? Мы ждем сейчас, доказ сделали. Здесь в Казахстане нет, что-то говорят. Через Москву, что ли. Ждем сейчас. Понятно. А что машина повреждения имеет-то? ДТП было, что ли? Здесь вот касание какое-то. Непонятно. А? Закреплен кто из вас? Вы закреплен ответственный за этот транспорт? Да. А что за нарушение? Касание какое-то, ДТП что ли было? Значит, это гараж будет разбираться. Салам алейкум. Правонарушение на курсе учешь? У вас дарма? Правонарушение, да. Помогите правонарушение. Баландарь, шашек куп-то? Или болдыма? Кесіп дайындап койдым қазір. Төрт минуттың бәрін көрмей қояқ деп дайындап қойдыңыз ба? WhatsApp-қа сиятын қылып арқайда аппаратура аварийі жоқ. Көрдіңіз ба? Бірінші нарушение. Екінші нарушение қауіпсіздік белдігі жоқ. Көрдіңіз ба? Белдік жоқ. Қас тоқтады. Инспектор, қалайсыз? Жақсы, қалайсыз? Амансыздар ма? Майор мырза, бұрын жауап алыңыз. Самараштың қаулысына сәйкес қауіпсіздік белдік тағасыз ба? Тағам. Тақсаңызшы енді. Қызметтік куәлігіңіз көрейік. В общем-то, мы как два свидетеля, хотим в протоколе расписаться, подтвердить, что административного правонарушения имеется. Да, мы видели же. Да. И мы еще вызвали сотрудника УСБ вам в помощь. Факт нарушения қашып кетті деп бекітіледі қазір. Біз күтіп едік оған. Номерін шешуге тиіссіздер. Сейчас же развод пойду. Его позову, и с ним вместе здесь он документ предоставит, удостоверение или что, водитель удостоверение. И сразу потом составлять. Где будете составлять? Здесь? Да? Вызовете его сюда, а? Да? Что, мы привезем. Привезете? Ну, давайте что, привезите. Потому что у нас развод сейчас. Развод сейчас. Сейчас. Понятно. Послезавтра, послезавтра же праздник. Все. Ясно, ясно. Ну, здесь будьте. Ну, если вы протокол будете составлять здесь, конечно, мы будем здесь. Будет, потому что Валю не буду оставлять сейчас. Правильно говорите. Мы хотим в протоколе прям подтвердить, расписаться, что мы свидетели. Если он согласен, да? Ну, он сказал, не согласен. А? Он видео сказал, там стоит, мы через видео покажем, ничего страшного. Он алтыдан дастыр, почти 2 миллиметр бар, да? Жақсы екен.
Он за этого не надо держать. Я если будет держать, отсюда разосходим, с ним оформим. Да, мы будем ждать, конечно. Все, посмотрим, хорошо. Как вы работаете просто. Да, конечно, оформим. Полем без лица не будем оставлять. Если получится так, что... хаттамасы бар, я? Я их продал. Если получится так, что вы уведете его от ответственности, да, тогда в отношении вас подадим жалобу по 660-й статье. Знаете, да, об этом? Ведь если полю не будем оставлять его. Жазыңыз, да? Что, менде сақтайтын орын жоқ па? 12 000... Қақа? Бағанақ жерге барамыз ба тағы? Ана, узбы кел атырбет? Енді алдады. Мен алдадым. Ана екіншісі де. Короче, апардым, кеттім. Да, бай, соға жібердім, бар өлді. Сіз все-таки таппадыңыз ба ана үшін? Белдіктік. Біз ана кісі алып келеміз деп кетедік. Не дейсің? Ол негізі хаттамадан қашып жүр да? Бұрмалап жатыр қаттаманы ше? Негізі деймін да былай. Антикорға жазу керек та бұндайлар. Келесі сапар сразу мойындайтын болады. Бұл. Жаңа видеодан тағы күтіп көрдік. Бар ма? Бар видеода. Задний ход жанған бар ма? Вот мен жанбаған задниге видеоны көріп таныстық. Аварияға жанбаған ба? Аварияға жақпай шыққан. Көрсеттерді. Артынан түстіңіз ба? Смотрите, если правонарушитель с нарушением не согласен, тогда полная сумма идет, правильно? Полная сумма. Упрощенку болмайте, блядь, сколько? У нас есть видеозапись, где он не согласен. Где он не согласен. То есть упрощенка болмайте, правильно? Я дурс. Бұны аға, Илхамжан аға, ренжімеңіз, е? Заң бәрімізге ортақ. Сіз бағана айтып отырсыз ғой, е? Вы должны представлять. Ең бірінші өзіңіз істеу керексіз, осыны. Мен сізді отырмын мен. Мен сіздерді көріп түсіп отырмын ғой. Маған бір обращениемен келіп отыр екен деп, мен шешіп түсіп. Жоқ, шешпедіңіз сіз, вообще тақпадыңыз. Көріп тұр. Мы своими глазами, не надо. Вот вы целый майор, да вы позорите правоохранительные. Илхамжан аға, енді қазір қараңыз, менің подписчиктерім көп. Мына Беловод болсын, Ақсукент болсын, иә, бүкіл Шымкент, Қазақстан болсын, надо дейді да. 200 000 подписчик бар. Мына көлік құралын көретін болса ше, ертең номерді басына прикреплить етіп қоямыз осы YouTube-тың да. Көретін болса қайттан фото, видео фиксация жібереді. Жақсы? Иә, біз уже РОВД-ға кәдімгідей арыз жүзінде жібереміз оны. Келіп жүрмейміз. Міне, Қазақстан халқы, ары кетсе осы тұрғылықты жері Сайрам ауданының. 642 IDZ 13 регион. Қандай да бір қауіпсіздік белдігінсіз, парасыз жүрсе, нарушениесін бізге жіберерсіз дайректке. Аско.балқыбаевтың инстаграмының дайректіне. Ана кісіге арызға қа жазып кетеміз. Бедесін тақпағанға. Оны ма, ескерту берем. На первое время. Это туда. Кан екеу ма? Да. Так, біріншісі. Қандай баптан толтырдыңыз? Айтсаңыз? 593 баптың екінші тармағы. Екінші тармағы? 215 пункт. Аха. А екіншісі заднеге жүрген 602-нің бірінші тармағы, иә? 7-10. Ә, 7-10-дық не бе? Вы правонарушителю ознакомились с его членом правами? Он согласился? Согласился. 744-ті түсіндірдіңіз ба? Түсіндірдік. Қойшы, қашан түсіндірдіңіз? Бұл кісі өзінің кінәсін толық мойындап тұр ғой, главный жерлер ғой. Жоқ, бағана бірақ мойындамады. Бағана басында мойындамады. Мен өйткені бұл кісіге айттым да, бұл видеоны көрмеймін осы дәрежеде, мен көрдім. Жоқ, қызық емес, видеоны көрсін көрмесін өзінің әрекетін ұмытып қалатын жағдайда жүрген жоқ шығар. Естің, мен видеоны көрдім да, сонымен көрген соң жаңа сіздер бізге жіберіңдер WhatsApp-тан, таныстырдық. Сонымен өзінің кінәсін біліп, содан кейін келісіп отырды. Протокол емес. Егер сіздер енді қазір мына жерде упрощенный неге жазып отырсыздар, мынау? Не упрощенный? Мынау 593-тің екінші часты бесемерпі ғой. Иә. Бесемерпі. Мына жерде неге упражненный жазылып тұр? Неге жартысы жазылып тұр? Бұл кісі қабылдамады ғой. Видеода бар ғой. Қосымша тағы. Протокол согласен, когда мы протокол составляем, он согласен с протоколом. 800-ке сәйкес, иә? С половиной суммы оплаты штраф согласны? Согласен. Когда оплатите? Алтыншында төлейміз. А?
Оплатите? Конечно. Алты күннің ішінде төлейміз дейді да. Енді жаңа дұрыс ана сіздер айтасыз, видеода не қылды деп бір көзіміз ішіне сұрап отыр, келісесіз бе, келіспейсіз бе? Келіспейтін болса, жаңада как можно оформить дейміз. Ал бұл кісі келісіп тұрса, оған хаттамасын толтырып беріп отырмыз. Жоқ, просто видео көрсетемін дегенше келіспеді да ол кісі. Е, видеоны мен как будто мен алдаушы болып қалатын да халықтың алдында. Негізі бұл алдаушы екен да, знаешь? Жоқ, ондай емес. Бұл алдады, бұл реально алдады. Сізге айтамын. Жақсы жігіттер. Давай. Бол жақсы. Алла нәсіп берсін бәрімізге. Давай. Еркекше тағып жүрсінші, жазбай ақ қояйық арыз. А так бәріне жазып отырмыз. Ана майорға айтыңыз, иә? Ескертіңіз, жазбаймыз арыз. Оның штрафы 230 ғұмыр көп ресті, иә? 670 ақ мың теңге. Давай.